Елімізде тағы үш ақылы жол пайда болды. Бүгіннен бастап Алматы-Қапшағай, Алматы-Қорғас, Астана-Теміртау бағытындағы транзиттік трассаларға тариф бекітілді. Енді бұл күре жолдарда қатынау құны ең арзаны 100 теңге болса, ең жоғары төлем 7350 теңге. Ал алдын ала төлем жасасаңыз, жол ақысында жеңілдік бар. Жаңа жүйедегі жаңашылдықтарды тілшіміз Кәмшат Мұхамеджан көріп қайтты. Міне, біз Алматы-Қапшағай бағытындағы жол бойында тұрмыз. Өздеріңіз көргендей 12 шлагбаум қойылған. Осында келіп, жол ақысын төлейтін боласыз. Және мұнда сол жағында жүк көліктеріне, және оң жағында жеңіл машиналарға арналған дәліз орнатылған. Қос қаланы жалғайтын трасса 60 шақырым. Осы аралықта қатынау құны 100 теңгеден басталады. Яғни бұл баға тек жеңіл көліктерге ғана қатысты. Ал жүк тасымалындағы темір тұлпардың пішіні мен салмағына қарай әркелкі болмақ. Мәселен, 5 тоннаға дейін 400 теңге, 10 тонна болса 600 теңге алынады. Бүгін амандық болса осы Қапшағай, Алматы-Қапшағай жолы, сосын Алматы-Қарғос жолы. Алматы-Қарғос жолы 100 километр, Алматы-Қапшағай 60 километр. Алматыдан шыққан машиналардың барлығы Қапшағайға барады, сосын қайтып жатқан кезде осы ақылы терминалдан ақылы төлейді. Әрине, тұрғындарға алдын ала төлеу тиімді. Оған біз өзіміздің операторлар бар, оны өзіміздің Қазавтожолдың сайтында көрсетіп жазып жатырмыз. Жол ақысын жолға шықпай тұрып алдын ала төлесеңіз тариф екі есе арзан болмақ. Ол дегенім өткізу пунктіне келіп, төлем жасайтын болсаңыз 200 теңге бересіз. Ал сапарға шықпас бұрын ақша аударсаңыз 100 теңге төленеді. Ақысы төленген көлікті мына құрылғылар анықтайды. Яғни оның номері бекеттің бірыңғай базасында тексеріліп, дәлізден іркіліссіз өтіп кете алады. Қай жерде өтті, қанша төлеу керек, қанша ақша салынды, қанша ақша әлі салыну керек, беретін сдачасы бәрі көрініп тұрады. Біздің программада жүйеде уже көрініп тұрады. Сізде счетта есебіңізде қанша ақша бар екенін. Жолаққа келгенде камера номеріңізді оқиды, автоматты түрінде ақша сізден списация етіледі, шлагбаум ашылады, сіз дальше өте бересіз. Күніне Алматы-Қапшағай бағытында 20 мыңнан аса көлік қатынайды екен. Мамандар қозғалыс кезінде кептеліс мәселесі болмас үшін арнайы төлем жүйесін енгізіп отыр. Ал жол бойындағы елді мекен тұрғындар үшін жылдық абоненттік төлем беріледі. Оның құны 1000 теңге. Біз әрбірден кейін қазір жолға төлесек, қазірдің өзі адам басына төлейміз, декларация жасады, машинаға төлейміз. Тиімді емес біз үшін. Енді, например, мен осы жерде тұрып атқан тұрғын болғанда, маған, наоборот, ол жақсы да, мен лучше нормальный жолмен жүрейін, чем ана бір бұзылған бір ходовкан бұзатын жолға жүретін орнына, лучше мына жолмен жүрген сол дұрыс дейді. Күнде жүріп жатқан жоқпыз, ауылдамыз, соны бірге келеміз. Жол нормальный болғаннан кейін тиімді. Бұдан бөлек Алматыдан Қорғасқа қатынау жолы да ақылы болды. Бұл бағыттың құны әлдеқайда қымбатырақ. Жеңіл көліктерге 300 теңге, жүк көліктеріне 1500-ден 7000-ға дейін. Жалпы республикалық маңыздағы автожолдарда тегін пайдаланатын көліктер де бар. Олар 101, 102, 103 қызметтері. Қазір елімізде 4 ақылы жол бар. Ол бүгін ғана іске қосылған Алматы-Қорғас, Алматы-Қапшағай, Астана-Теміртау және Астана-Шортанды. Келер жылы бұл тізімге Талдықорғанда еңбек. Кәмшат Мұхамеджан, Надир Хамзин, Жетісу арнасы, Қапшағай қаласынан.